Ал бағдарламамызды бастық. Еліміздегі жағдай көршілес мемлекеттерді біздің бауырларымызда бей-жай қалдырмаған анық. Өздеріңізде оны біліп отырсыздар, көріп отырсыздар. Еліміздегі су тасқынан зардап шеккен азаматтарға бауырлас Өзбекстан халқы жылу жинап жатыр. Я бұл бастаманың басы қасында жүрген жергілікті қоғам белсенділері мен блогерлер екен. Игісті қарапайым халық пен сондағы қандастарымыз қолдап, қиындыққа тап болғандарға қаржылай жәрдем көрсетіп, керек жарақтың түр түрі тиелген гуманитарлық көмек дайындапты. Я осындай ізгі амалға ұйытқы болған өзбекстандық бауырларымыз бүгін бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Кәсіпкер Абдурасул Тастанов және кәсіпкер Абдулазиз Гафуров. Ассаламу алейкум, қайырлы түн. Қайырлы түн. Ассаламу алейкум, қалайсыздар, амансыздар, жақсы, жақсы. Сіздердің енді игі істеріңіз үшін біріншіден алғысымызды білдіреміз. Шет қалмай, осылайша барынша қолдан келгенше көмек көрсетіп жатыр екенсіздер. Енді бұл бастаманы кім ұсынды, кімдер қатысып жатыр, жалпы қанша қаражат жиналды? Өзбекстан Республикасының ұлттық мәдениет орталық төрағасы Үсенов Серікбай ағамыз және Өзбекстан Республикасының депутаты Расул Көшербаев және журналистика университетінің ректоры Шерзат Құдырат ағамыз және өзіміз барлығымыз жиналысып көмекке жәрдем беруіміз. Өзбекстан блогерлері, Өзбекстан блогерлер барлығымыз жаңағы Қазақстанда болған жағдайларды көріп, Өзбекстанда қазақ ауылдар және өзбек ағайындар барлығымыз жинап үлкен жаңа фура қойдық. Қателеспесем, енді гуманитарлық көмектің алғашқы легі Қазақстанға жіберілген екен, қазір қай өңірге, қай жерге жіберілді нақты, қандай көмек көрсетілді дегендей осы турасын айтсаңыз. Енді әзір біз Қазақстанның Қостанай облысты Торғай ауылына жібереміз, насыпса енді. Әзір бір фурамыз уже толайын деп жатыр. Екінші фурамыз жақында келеді. Қазақстанның со Қостанай ауылына жібереміз. Қостанай облысына жібересіздер? Қостанай облысты Торғай ауылына жіберейін деп жатырмыз. Әзір Өзбекстан, өзбек ағайындар, қазақ бауырлар барлығы осыған жаңады қатысып жатыр. Енді сіздердің сенбі күні насыпса шығады, сенбі күні. Қайырымдылық акциясы әлде жалғасып жатыр, сонда түсінгенімізше. Иә, жалғасып жатыр әзір. Жалғасып жатыр. Көп рахмет сіздерге, алғыс білдіреміз қазақ елінің атынан осындай сындарлы сәтте бізбен бірге болғандар үшін мың алғыс сіздерге. Бауырлас елдің барлық азаматтарына мың алғыс. Қазақ өзбек бір туған, қолымыздан келгенше Құдай қаласа жиып жібереміз өзіміздің. Жақсы, жақсы. Қазақ ағайындары. Рахмет, рахмет. Біз біргеміз. Сау болыңыздар. Рахмет, біз де біргеміз. Я шынымен де бір-біріміз осылай қолдап жүрген қандай жақсы, я, ғалымжан. Қымбатты көрермен, біздің ұлттық арнадан алыстамаңыздар, бізде шағын ғана үзіліс, үзілістен соң біз сіздермен қайта жүздесеміз.